кетіріп, жыр сүйір жұртым келіпті, шарама қалсын серпіліп. Ассалаумалейкум, алқалы жұртым, армысың тәуелсіздігін тойлаудан, түндігі жатқан желпініп. Бабасы Құран жаттаған, баласы шыр ән жаттаған, найза қайдай намысын найзасына саптаған, ел үшін жанын қисада, ақшаға арын сатпаған, адалдан жиып несібе арамның дәмін татпаған. Сұңқарын қолға қондырып, тұлпарын топта баптаған, қазақ деген ел еді тарихын тасқа қаттаған. Батыр десең осы елде, арғысы түркі сақ бабам, ақын десең осы елде, екі ауыз айтқан сөзіне ерлердің ері тоқтаған. Көсем десең осы елде, қаламның жұрты мақтаған, шешен десең осы елде, кестемен сөзін шақтаған. Мен солардың бірімін, ғасырға жаңа аттаған. Ата салтын бабамның алтыннан артық сақтаған. Қалағандарың сөз болса, айтайын елдің мен жырын, тарихын тасқа жаздырған, сақталып қалған сан жылдан күлтегін менен тоны көк, солардан қалған белгімін. Мен сыр менен ақжайық, еділ менен ертіспін, тобысындай қорқыттың, сөйлейде қалсам шерілімін. Қызғыштай қорғап көлімді, көкжалдай қорғап жерімді, тұлпарда қатқан терілігім. Ақтабан болып шұбырып, алқа көл болып сұлағам, елім айлап жылағам, жасымның төгіп мөлдірін. Сонан соң Абылай хан